Жалағаш ауданында білім саласын цифрландыруға айрықша басымдық берілуде. Мәселен, мектептер кең жолақты интернет желісіне толықтай қосылып, балаларда бірінші сыныпқа және қызметкерлерді жұмысқа қабылдау автоматтандырылған. Инновациялық мектептер ашылып, робототехника кабинеттері жұмыс істеуде. Білім саласындағы осы және өзге де жаңашылдықтар педагогтардың дәстүрлі тамыз конференциясында айтылды. 21-ші ғасыр білектінің емес білімдінің заманы, яғни кез келген жас техника тілін жетік меңгеріп, компьютерді сауатты пайдалана білу керек. Жалағаш ауданында осы бағытта 3 инновациялық мектеп ашылды. Оқушылар жаңашылдыққа бет бұрып, робот құрастыруға машықтанды. Жас өнертапқыштардың ғылыми жұмыстары мен жобалары конференция барысында көпшілік назарына ұсынылды. Өткен оқу жылы жалағаштық мұғалімдер үшін табысты болды. Ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы бойынша орташа бал 85-6 құрады. Түлектердің барлығы дерлік жоғары және арнаулы орта оқу орындарының студенті атанды. Ал енді жаңа оқу жылындағы жаңашылдықтарға тоқталсақ, биылдан бастап 4-ші, 9-ші, 10-ші сыныптар жаңартылған білім беру мазмұнына көшеді. Сонымен қатар 10-ші сынып оқушыларына кәсіпкерлік және бизнес негіздері, графика және жобалау сияқты жаңа пәндер оқытылады. Алғашқы әскери дайындық курсының мазмұны толық жаңарып, алғашқы әскери және технологиялық дайындық жаңа атаумен оқытылатын болады. Аталған пәндерді оқыту үшін музыка, география, тарих, технология және алғашқы әскери дайындық пәндері бойынша барлығы 54 мұғалім біліктілік арттыру курстарынан өткізілді. Биылғы жылы 9-ші сыныптар функционалдық сауаттылыққа негізделген жаңа форматтағы мемлекеттік емтихан тапсыратын болады. Конференцияда инновациялық зияткерлік технологиялар академиясының директоры Нұрала Құдайбергенұлы сөз алып, білім саласын цифрландырудың жетістіктеріне тоқталды. Мұғалімнің бүкіл қара жұмысын осы компьютер атқаратын болады. Ол жерде қалай? Оның ішінде өзі бағалайтын, дневникті толтыратын, журналдың бәрін толтыратын, дәптерін тексеретін жұмыстың барлығын компьютер алады. Біз сонда интеллектуалды жүйе жасадық. Соның ішінде енді соның бәрін жасап болғаннан кейін ол жасалған өзі объективті бағалайтын, баланың істеген жұмысын бағалайтын ішінде мониторинг құралы бар. Сол құрал келеді де бірден жаңағы білім картасына түседі. Осы карта арқылы баланың қай деңгейде білімі, дағдысы, үйренуі бар екенін көре аламыз. Білімге салған инвестиция болашақтың кепілі. Ауданда сондықтан аталмыш салаға бөлінген қаржы көлемі жыл өткен сайын артып келеді. Мектептерді материал-техникалық жабдықталу мен инфрақұрылымды күшейту керек. Яғни мектеп ғимараты, сыныптары, лабораториялары мен құрал жабдықтары заманауи талаптарға сай болу шарт. Осы орайда бізде биылғы жылы Шаменов ауылындағы апатты жағдайда 134-ші мектепте газ жұмыстары жүріп жатыр. Демек, жаңа мектептің құрылысы 689 миллион теңге қаражат жоспарланған, биылғы жылға 100 миллион ақшасы бөлінді. Сол сияқты мына 201-ші мектепті жөндеу жұмыстарында үлкен мән беріп келе жатырмыз. Алдағы жылы біз жоспарлап отырған бір объект, мына оқушылар үйі мен өнер мектебінің жаңа ғимаратын жобалау сметалық құжаттарын жасап қойдық. Келесі жылы соған қол жеткізсек деп біз жұмыс жасаудамыз. Құрметті мамандық иелерін жаңа оқу жылымен құттықтаған аудан әкімі бірқатар сала үздіктеріне білім және ғылым министрлігінің құрмет грамысын және алғыс хатын табыстады. Ұстаз мәртебесін көтеру заңы қабылданып жатқан жөнінде жақсы жаңалықтар айтылды. Сонымен бірге 2018-2019 оқу жылында бізге жаңа модификацияланған кабинет келген болатындығын, ал биылғы жаңалығымыз 3D кабинет келіп іске қосылып жатыр. Міне, біздің негізгі басты міндетіміз жоғары білімді саналы, сапалы тәрбие беріп, білімдіге бәсекеге бағытталған жаңа ұрпақ тәрбиелеу. Бізге қойған міндет өте көп. Барлық аудан ұстаздарын жаңартылған білім беру негізінде өтіп жатқан бағдарламаны іске асырады. Жаңа оқу жылында осы бағдарлама бойынша жақсы тәрбиелі, білімді ұрпақты өсіреді деп мен сенімдімін. Және сенімен айта аламын. Барлық ұстаздар қауымына, Жалағаш аудандық ұстаздар қауымына жаңа оқу жылында жаңа табыс, жаңа биіктерден, жаңа шыңдардан алға қойған мақсатымызды, міндетімізді бәрін атқарады және биік шыңдардан көріне береді деп мен сенімен айта аламын. Міне, жалағаштық ұстаздар жаңа оқу жылына осылайша жаңа бастамамен, тың серпінмен кіріспек. Әкімжан Жолтаев, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.